Армыс көрермен эфирде Хабар 24 арнасынын кезекті жаңалықтары жарияшы мен Алия Синабдин. Қазақстан мен Түркменстан іргесі ажырамаған мәдениеті, тарихи құндылықтары ұқсас мемлекеттер. Ежелден аралас, құралас, тату көршіміз. Қазақстан мен Түркменстан арасындағы дипломатиялық қатынастың орнағанына биыл 30 жыл. Қасым Жомарт Тоқаев, Сердар Бердімұхамедовтың бізге елге алғашқы мемлекеттік сапарының осы датамен тұспа-тұс келуінің символдық мәні бар деп атады. Қорған Қонысбайұлы жалғастырады. Быйылған әкесінің орнына отырған Сердар Бердімұхамедов пен Қасым Жомарт Тоқаев өткен маусым айындағы ашық хабатта кездескен. Енді міне Ақордада қарсы алып жатыр. Бұл кіші Бердімұхамедовтың елімізге алғашқы мемлекеттік сапары. Қазір протокол бойынша әнұран орындалды. Осыдан соң мемлекетке құрмет көрсетіп, түркмен басшысы көк туға басын иді. Осыдан соң мемлекет башысы елге президент ретінде алғаш келген әріптесін екі жақты кездесу өтетін шығыс залын алып барды. Жайғасқан соң қазақы кеңдігі мен мейманына қош келдіңіз деді. Сапардың мәні зор екенін айтты. Екі елге байланыстың аясын кеңейтуге бейілді. Түркменстан является братским для Казахстана. Түркменстан Қазақстан үшін бауырлас мемлекет. Біздің тарихымыз бен шекарамыз ортақ. Бізді мәдени, гуманитарлық салалар және экономикалық мүдде секілді көп бағыттар байланыстырады. Өз кезегінде Сердар Бердімұхамедов қазақ жеріне табан тірегеніне қуанышты екенін жеткізді. Көктемде президент болып сайланған Сердар Бердімұхамедов қазір сыртқы саясатқа басымдық беріп жатыр. Қазақстанмен де серіктестікке серпін бергісі келеді. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, осы қазан айының 5-інде Қазақстан мен Түркменстан арасында дипломатиялық қатынастардың орнағанына 30 жыл толды. Осы жылдарда екі ел арасындағы қатынастар кең ауқымды бағыттар бойынша табысты дамыды. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, сізді аталған маңызды датамен құттықтағым келеді. Екі ел сауда-экономикалық қатынасқа қарқын бергісі келеді. Бұл жөнінде кеңейтілген құрамдағы отырыста айтылды. Қазір арадағы тауар айналымы мәз емес. Тараптар енді өзара сауда-саттық көлемін 1 миллиард долларға дейін жеткізуге уағдаласты. Также я хотел бы отметить наше сотрудничество, взаимодействие в рамках. Мен Каспи процесі деп аталатын ынтымақтастығымыз бен өзара іс-әрекетімізді атап өткім келеді. Жақында Ашхабадта Каспи саммиті өтті. Жиын оң нәтижеге қол жеткізу үшін және түркмен тарапының қонақжайлық көрсету тұрғысынан да табысты өтті. Первый государственный визит в Республику Казахстан. Мен Қазақстан Республикасына алғашқы мемлекеттік сапарымды елдеріміз арасындағы қарым-қатынастардағы ең маңызды оқиға деп санаймын. Оның негізгі мақсаты екіжақты стратегиялық әріптестікті барлық салада нығайту. Сонымен қатар қазіргі жағдаймен даму үрдістерін ескере отырып, Орталық Азия аймағында және халықаралық аренада мемлекетаралық ынтымақтастықтың нақты бағдарларын айқындау. Түркмен-Қазақстан саяси диалогы, сауда-экономикалық серіктестіктің мазмұны мен бағыты кешенді сипатқа ие болып келісілген стратегияға және біздің іс-әрекет терміздің үйлестірілуіне және ең алдымен екі халық пен мемлекеттің ұзақ мерзімді мүдделеріне негізделуі тиіс екеніне сенімдімін. Бүгінде елдеріміз арасындағы қарым-қатынас қарқынды дамып келеді. Екі елдің қатынасында сауда-саттық көлемі 1 миллиард долларға дейін жеткізіледі дедік қой. Тараптар энергетика, көлік және логистика, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы салаларына басымдық бермек. Алдағы уақытта түркмендерге бидай, ұнды ғана емес, өзге де азық-түлікті жөнелтеміз. Қазақстан Түркменстанға өнімнің 80 түрін ұсына алады. Ет бар, ет терең өңделген ет бар, жұмыртқасы бар, ішінде сүт, сүттен өңделген сүтті өнімдерді де осының бәрі негізі Түркменстан нарығына шығаруға, экспорттауға барлық мүмкіншілігіміз бар. Біз өзіміздің әріптесімізбен келістік. Келесі қараша айында бізде негізі үлкен жұмыс топтың отырысы да болу керек, ол Zoom арқылы өткіземіз деп келістік. Сол себептен енді алдымыздағы жатқан жұмыстарды бәрін дұрыстап жасап, осы Қазақстанның экспортын ұлғайту. Тағы бір мәселе түркмендердің жер арқылы біздің тауарды өзге елдерге шығару. Тараптар логистикалық байланысқа да серпін беруге келісті. Ең бастысы тамыры бір қазақ пен түркменнің арасындағы барыс келісті көбейту үшін пандемия салдарынан тоқтап қалған әуе қатынасын жандандыру жөнінде келісім жасалды. Президенттердің қатысуымен бүгін 10-нан артық құжатқа
қол қойылды. Қазақстан Республикасы президенті және Түркменстан президенті бірлескен мәлімдемесіне қол қояды. Қорған Қонысбайұлы, Азамат Саметов, Алмас Омарғалиев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Әділ сайлау үшін республикалық штабында орталық сайлау комиссиясы жұмысының ашықтығы қаралды. Штаб мүшелері, яғни белгілі қазақстандық заңгерлер сайлау процесінің барысын талқылады. Президенттік сайлауға барлығы 12 адам кандидат ретінде ұсынылған. Дегенмен Хайролла Хабжалилов, Талғат Ерғалиев және Фатима Бизақованың тапсырған құжаттары талапқа сай болмағандықтан орталық сайлау комиссиясы оларды тіркемеді. Тағы бір кандидат Нұржан Әлтаевшын орталық сайлау комиссиясы сот ұйғарымымен процесті тоқтатты. Президенттікке үміткер қалған 8 азамат барлық талапқа сай. Республикалық штаб өкілдері орталық сайлау комиссиясының бұл шешімін заңды және негізді деп таныды. Үміткерлердің бірі Әлтаев Мырзаға қатысты сот шешімі шықты. Сондықтан орталық сайлау комиссиясы оған қатысты рәсімді әзірге тоқтатты. Тиісті шешімді сот органдар шығарып, оның президенттікке кандидат ретінде тіркелетіні яки тіркелмейтіні белгілі болады деп ойлаймын. Жалпы штаб мүшелері бұған дейін халықпен 15-тен астам кездесу өткізген. Олардың міндеті өңірлердегі сайлау процесіне қатысушыларға құқықтық көмек көрсету. Сайлаушыларға құқықтары онлайн және офлайн режимде түсіндіріледі. Қарағанды облысына одан бөлек екі бастузға бардық, ұжымдармен кездестік. Кейбір кездесу онлайн режимде өтеді. Мұндай форматта Өскемен, Алматы жұртшылығымен жүздестік. Барлық сұраққа жауап беруге мүмкіндік бар. Көпті толғандыратын сұрақтар кім президент бола алады, бақылаушылардың рөлі қандай. Келер жылы елдегі 15 жетекші жоғары оқу орнына ғылымды дамыту үшін қосымша қаржы бөлінеді. Ол ақша әр облыстың ерекшелігіне қарай заманауи зертханалар құруға жұмсалады. Қарағандыға барған сапарында ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек осылай деді. Министр жастардың ғылымға деген қызығушылығы төмен екенін айтты. Жоғары оқу орындары түлектерінің тек 1% ғана PhD докторы атанып жатады. Осы оқулықтың орнын толтыру үшін докторантура бойынша арнайы бағдарлама қабылдау көзделіп отыр. Соның негізінде 3 жыл бойы тек ғылыммен айналысатын жас зерттеушілерге айына 500 мың теңге еңбекақы төленетін болады. Оның сыртында шетелде 1 жыл тағылымнан өтуге грант бөлінеді. Енді әр ай сайын бүкіл өңірлік университеттерді аралап, олардың мүмкіндіктерін көтеріп, оларға арнайы жаңа бағдарламалар пысықтап, өңірлік университеттердің әлеуетін көтеретін боламыз. Негізгі басымдылық енді осы жылдан бастап өңірлік университеттерге берілетін болады. Дәл осы Қарағандыда 130 жасында өз аяғымен жүріп, 32 тісі сау көзілдірік кеме өмірден өткен ананы білесіз бе? Ол туралы америкалық тілшілерде таңдай қағып жазған. Қарт әже қилы заман болса да, Құран кітаптарын көзінің қарашығындай сақтап келіпті. Көп жасауының сыры да осында жатырма деп те ойға қаласың. Кейуана қазір өмірде жоқ, дегенмен талай дүниесі қалды. Солардың бір сыпырасын ұрпақтары Қарағанды облыстық тарихи өлкетану музейінің 90 жылдығына орай тарту етті. Ал сол дүниелердің арасындағы Құран кітаптардың кемі 3 ғасырлық тарихы бар дейді мамандар. Музейден бір бұрыш бұйырып, заттар қойылған Сахан Досованың бір ғасырдан астам ғұмыры шымшытырыққа толы. Оның ата-анасы небәрі 6 жасында обамен ауырып қайтыс болып жалғыз қалады. Онан соң 18 жасында тұрмыс құрып 7 құрсақ көтереді. Бірақ аштық жылдары жетеуде аман қалмаған. Ал жұбай болса Сталинград түбіндегі шайқаста шейіт болған. Соғыстан кейін екінші рет күйеуге шығады. Содан 3 бала көтереді. Тек осы кезде ұрпақ жұрағаты жалғасады. Музейге заттарын қойған шөбересінің өзі бүгінде 66 жаста. Мына сүйек екен, ескі уақыт. Жаңа ағаш емес, сүйекке мынандай ою салынған. Құрма тасынан жасалған тәспі, ешкі жүнінен тоқылған шәлі және апаның өз қолымен тігілген перделері мен ескі сағаттары қазір музейдің ерекше экспонаттарына айналып шыға келді. 2009 жылы қайтыс болған Сахан әже кезінде талай асылдарды көзі көргенін айтып отырыпты. Ақтар кетіп, қызылдар келген заман ғой. Мен күйеуге тигенде Ленин әлі қатынды алған жоқ. Маған нағыл дейсіңдер, нешеде мен енді өзің есептесеңші деп сөйтіп айтатын. Соның кейін бір қалжақ болатын, маған айтатын, Семейдің қызы екен. Семейде шай сатып жүргенімде Жамбыл Жабаевты көрдім. Ақымақ болдым сонда, сошалға көнмеп едім деп күлген. Қажымқанды көрдім, желкесінен алып былай соққанын көрдім.
деп сондай айтатынды. Музейде жыл басынан бері жәдігерлер шеруі деген жоба басталған. Оның аясында музей қызметкерлері ел жерді аралап, тарихы терең тұрғындарға қызықты болатын жәдігерлерді іздейді. 3 ғасырлық тарихы бар Құран кітап ең құнды жәдігер болып отыр. Бұл Құрандар сонау 18-ші ғасырдың шамасы болу керек. Әрине бұл жай ғана тарихи құнды зат болып келмейді. Бұл ғылыми тұрғыдан қарағанда, діни тұрғыдан қараған кезде өте құнды, сирек кездесетін кітаптардың қатарына жатады. Соншалықты осы кітаптар қолданыста болған кезде көп оқылған, шет жақтары кейбіреулерінің жыртылып қалған, сондықтан біз әрбір парағын файлға салып өзінің жаңағы температуралық режимін қолданып отырып, осылай көрермендердің назарларына ұсынып отырмыз. Сахан әже 130 жасында таяқ ұстап жүре берген. Өле өлгенше көзінен көзілдірік кемей 32 тісі сау болыпты. Ол туралы британдық тілшілер де жазған. Шөпшек көрген қарттың қазір 3 баласынан 8 немере мен 12 шөбересі қалған. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Зұлпухар, Қарағанды, хабар 24. Ақтауда Қасым және Жомарт есімді егіздер тұрады. Олар президент Тоқаев секілді мамыр айында дүниеге келген. Тек күндері басқа. Білімге зерек егіздер нөмірі 11-ші мамандандырылған физика-математикалық лицейдің 8-ші сыныбында оқиды. Қазақ, орыс және ағылшын тілінде еркін сөйлейді. Екеуі де болашақта дипломат болуды армандайды. Әріптесім Талғат Исламұлының бейнесюжеті. Қасым мен Жомарт 2009 жылы Ақтауда туған, мектепке барған соң бірде есепке жүйріктігін байқатқан. Қазіргі сүйікті пәндері математика және көркем әдебиет. Сабақтан бос уақытында бокс үйірмесіне барады. Оқуға зерек егіздер әртүрлі білім сайысына қатысып жүлделі орын алған. Our dream is one. We want to be politic when we grow up. Менің бауырым Жомарттың айтуынша, біздің арманымыз бірдей. Біз өскен соң политик болғымыз келеді. Сол арманымызға жету үшін біз әрине көп оқуымыз керек. Арманымызға жетеміз деп ойдамын. Қос ұлға есімін президент Тоқаев сияқты. Саясаткер болсын деген тілекпен Түркістандағы әжесі қойыпты. Мемлекет басшысы теледидардан сөйлесем, дереу отыра қалып сөзін тыңдайды дейді әкесі. Ұстаздарының айтуынша егіздер атына зат сай үнемі ізденісте жүреді. Алдағы уақытта Қытай, француз тілдерін үйренуді мақсат қойған. Былтыр осы Дубайға барып келді, сол жақта конкурстарға қатысып ағылшын тілінен халқына, еліне үлкен бір пайдасы тиетіндей азамат болу өсуіне енді анасымен бірге солай тәрбиелеп атсалысып отырмыз. Ақтаулық егіздер үйдің үлкені, олардан кейін Іңкәр және Кәусар есімді қыздар өсіп келеді. Қасым мен Жомарттың асыл арманы ел президентімен кездесіп еркін сұхбат құру. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Қазақ жастары өткен ғасырдың басында шетелдегі белді оқу орындарында оқып, жоғары шәкіртақы алып отырған. Бұған ұлт қайраткері ақын жазушы Сейфолланың Сәкені мұрындық болды дейді ғалымдар. Сол кезде шекарасы білім қоған азаматтардың еңбектері әлі күнге дейін ұлтқа қызмет етіп келеді. Адамзаттың сұлуы атанған Сәкен жайлы деректер бұл ғана емес. Оның ұлттық кино, фольклорға қосқан үлесі мен ататүрікпен байланысы да былайғы жұртқа беймәлім дүниелер. Сол тар жол тайғақ кешіп ұлт үшін жанын пида еткен тұлғаның бүгін туған күні. Әріптесім Бекзат Амановты тыңдайық. Бір деректерде мыңнан аса, енді бірінде 2000-дай қазақ жасы шетелге аттанып алды Түркия. Тағы біразы Санкт-Петербург мен Ташкенттің үздік оқу орындарында білім алды. Солардың арасынан Әлкей Марғұлан, Қаныш Сәтбаев, Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұханов секілді талай ұлт қайраткерлері шықты. Бұл істің басында сол кезде Совнаркомның төрағасы болған Сәкен Сейфуллин тұрған еді. Сол отанда алтынмен кәдімгідей стипендия төленген ақша шетелге сол жастарды жіберген. Мысалы, Әлкей Марғұлан мен Қаныш Сәтбаевтар Санкт-Петербургте оқыған. Қаныш Сәтбаев Томскіде оқыған. Тағы да көптеген бір ғалымдар бар. Революциядан бұрын халқымыз өте сауатсыз болған деген мәселелерді көп үйреншікті кәдімгідей бір қағида сияқты есімізде қалған жағдай. Ол мүлде олай болмаған. Халық толық сауатты болған. Сәбит Мұханов солтүстік Қазақстаннан тауып оқуға аппарат оқуға барғанда Сәбит Мұханов жетім бала, үстінде киерге киімі жоқ, апасынан барып киім сұрағанда апасы үстіндегі бір бүтіндеу көйлегін, апасы бір байдың үшінші тоқалы екен, сол үстінде көйлегін береді. Сол көйлегі не 12 жасар кім Сәбит Мұханов сол көйлекпен неге барады? Омбыға оқуға барады. Міне сол уақыттан бастап ел ғана үстінде арнайы киім кигізу, учительдерде киім кигізу.
Шетелге жастарды оқуға жіберуге қаражат мемлекет қазынасынан алынған. Сәкен Сейфуллин қазақ үкіметінің басында болғанда елге бөлінген аз қаржының басым бөлігін ғылым білімге бөлгенді құптайды. Бұл шешімді өзі сырттағы қазақ жастары оқу бітіріп келген соң біздің көсегіміз көгеріп өркениетті мемлекеттің қатарына қосыламыз деп түсіндіреді. Иә, қазақ үшін айтысып, тартысып, талай тәуекелге барған тұлғаның бастамасы ұлттық мұраны сақтап қалуға көп қызмет етті. Бұдан бөлек Сәкен Ататүрікке хат жазған дейді ғалымдар. Антанта дейді, бүкіл Европа, Америка бәрі бірігіп түріктерге шүріккен ғой. Шешуші соғыс 22-ші жылы болды ғой Түркияда. Сол соғысқа бүкіл Орта Азиядағы қазақ, қырғыз, өзбек бауырлар, татарлар, бүкіл халық алтынды жинап, әр үйден кәдімгі сақиналар, жүзіктерді тапсырып, өте мол қаржыны Ататүрікке беріп жіберген. 22-ші жылы Түркия деген мемлекет өз туын көтерді, білесіз, Ататүрік. 22-ші жылы Алаш Республикасы жойылады. Алаш Республикасының жалауы, дәл сол жалау, қызыл жалау, қазіргі Түркияның жалауы, сол біздің Алаш Республикасының жалауы. Сол жалауды Ататүрік көтереді. Қазақтың алғашқы фильмі Амангелді Батыр жайлы туынды да Сәкен Сейфуллин үкімет басында болған уақытта түсірілген. Одан бөлек әдебиетке үлкен көңіл бөліп, фольклорға көп қаржы құйған жайлы деректер айтылады. Нәтижесінде ұлттық музыка мен билерден қалған сөздер әлі күнге дейін сақтаулы. Кеңес үкіметінің қылышынан қан тамып тұрған мезгілде қазақты қырғыз деген атаудан құтқарып, кеңселерде іс-қағаздар тек қазақ тілінде жүргізілсін деп алғашқы бастама көтергенде Сейфулланның Сәкені болатын. Бекзат Аманов, Марат Диханбаев, Хабар 24. Қадірлі көрермен, осы уақытқа дейін келіп түскен жаңалықтар легі осылай болды. Лайым, жағымды жаңалықтарымыз көп болсын.